Сіздерме білім келдер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыздың аты мұрагерліктің ұғымы және оның негіздері. Сабағымыздың мақсаты мұрагерліктің ұғымы, оның негіздері жайлы тереңдете оқыту, нотариат азаматтық іс жүргізу пәндерімен байланыстыру, нормативтік актілермен жұмысты әдетке айналдыру. Білімгерлердің сабаққа деген белсенділіктерін арттыру мақсатында жүректен жүрекке атты әдіс тәсілді қолдану. Балалар, бүгінгі тыңдайтын ертегілерің мұрагерлік жайында болмақ. Ертеде бір қарияның төрт ұлы болыпты. Бір күні ақсақал ұлдарын қасына шақырып алып, «Мен қартайдым, біреуіңнің үй иесі болатын уақыттарың жетті. Кімнің ақылы байлығына сай болса, сол мұрагерім болады» дейді екен. «Әр қайсың, маған байлықтарың мен ақылды екендеріңді көрсетулерің керек» дейді. Сонда үлкен ұлы тұрып, асыл тас салған жүзігінің көзін көрсетіп, «Әке, міне менің байлығым. Ал кім бай болса, сол ақылды» дейді. Екінші ұлы асыл киімдерін киіп, әдемленіп келеді. «Әке, мен осы түрімде көргендер ақылым мен байлығыма таң қалады» дейді. Үшінші ұлы да күміспен және алтынмен апталған белдігін көрсетіп, «Мұндай белдікті ешкім ешқашан тағып көрген емес» дейді. Әкесі үлкен балаларына қарап басын шайқайды да ең кіші ұлына бұрылып, «Балам, сен неге үндемейсің? Сен қандай байлығыңмен мақтанасың» дейді. Сонда кенже ұлы, «Әкетайым, менде асыл тасты жүзікте, сәнді киімде, алтын күміспен апталған белдікте жоқ. Тек жұмысқа жарамды екі қолым бар, қайрат жігерге толы жүрегім бар» дейді. Қарияға кенже баласының тапқыр да ойлы сөзі ұнайды. «Дұрыс айтасың балам, жұмыс істей білген адам жұтамайды» деп, өзінің кенже ұлын мұрагер етіп, үй шаруасын басқаруға тағайындайды. Үлкен балаларына інісінің айтқанынан шықпай, талабын орындауды өсиет етеді. Мұраны бөлу. Болмаса өсиеттің күшін жою. Осы туралы біраз сұрақтарға жауап өтейік. Сіздермен бірге Заңгер Шыныбаев Марғұлан, каналда қалыңыздар. Мұраны қабылдау, болмаса өсиеттің күшін жою, немесе бұның сұрақтары, мерзімдері өтіп кетсе не істейміз? Осы сұраққа біраз жауап берейік, әдеттегі үш этапқа бөлейік, қарастырайық. Мұраны қабылдау, бірінші этап. Мұраны қабылдау. Мұраны қабылдаған кезде қандай негіздерге көңіл бөлу керек? Ең бірінші, адам қайтыс болғаннан кейін 6 айдың ішінде мұраны қабылдап үлгеру керек. Мұраны кімдер қабылдайды? Мұраны қайтыс болған адамның ұлдары, қыздары, балалары және әке шешелері бірінші кезекте. Егер ұлдары, қыздары, балалары, әке шешесі жоқ болса, одан кейінгі тума туысқандар, ағайындар. Егер ағайындар жоқ болса, одан кейінгі туысқандар бөлініп 7 этапқа бөлінеді. 7 жандай тума туысқандарға бөлінеді. Өйстіп мұра қабылданады. Осы адамдармен қабылданады. Егер қайтыс болған адамның артында ешкім жоқ болса, әрине ол мемлекеттің балансына өтіп кетуі мүмкін. Бірақ туысқандары бар болса, мұра қабылдануы тиіс. Адам қайтыс болғаннан кейін қайтыс болды деген куәлігін алып, нотариусқа барып, ресімдеу керек.
Яғни мұра ашылды деген қағаз ашып, жан-жаққа қағаз, жанда газеттер, журнал арқылы нотариус хабарлама жіберді. Және осындай кісі қайтыс болды, және осындай мұра ашылды. Осы мұраны қабылдауға талап тілектеріңіз бар ма деген. 6 айдың ішінде Алла бұйырса, егер ешкім талап тілек қоймаса, бір адам мұраны қабылдауға болады. Яғни бір адам болмаса бірнеше адам. Мысалы 4 баласы болса, 4 баласы бірдей жаңа мұраны қабылдай алады. Болмаса үшеуі біреудің пайдасына мұраны сыйға тартуына мүмкіндік бар. Осылайынан мұраны қабылдауға болады. Бұл яғни заңды нотариус арқылы қабылдайтын жолы. Ал егер мұраны сіздер қабылдаған, ешкім балалары бар, бірақ ешкім қабылдаған жоқ. Бір кенже баласы тұрып жатыр әдеттегідей, иә? Бірақ ресімдеген жоқ. 4-5 жыл өтіп кетті. Ондай жағдайда не істейміз? Егер 4-5 жыл өтіп кетсе, және кенже баласы болмаса балалардың біреуі сол үйде тұрып жатса, факт бойынша мұраны қабылдаған болып есептелінеді. Яғни не істеуге болады? Сотқа талап арыз жазып жүгінуге болады. Мұраны қабылдады деп есептеу туралы. Не үшін? Өйткені сіздер 4-5 жыл бойы осы жерде тұрасыздар, мысалы мүлікті үйде. Және оның тоғына, газ, су бәрін төлеп отырсыздар. Яғни сіз факт бойынша мұраны қабылдауға кірісіп кеттіңіздер. Сондықтан мұраны қабылданды деп тану туралы талап арыз қойсаңыздар болады. Сөйтіп соттың шешімін шығарып, соттың шешімінен кейін нотариусқа барып ресімдеп алсаңыз болады. Осындай бір мұра қабылдау бойынша мағлұматтар бар. Ал енді екінші этап туралы, өсиет туралы көшейік. Екінші этап өсиет. Өсиет барлығымыз білетіндей осы шариатта да бар. Мына адам артынан өсиет қалдыру керек. Яғни мұрасының кімге қалынатыны, қалай бөлінетіні туралы, иә. Одан басқа да өсиеттер қалдыруға болады. Яғни қайтыс болғаннан кейін кейбір адамдар артынан жыламағанды қалайды, артынан жылағанды қалайды. Болмаса тағы да бір ритуалдар болғанын қалайды. Сол сияқты өсиетті сонда қалдыруға болады. Бізге қызықтысы өсиеттің мүлік жағы. Яғни мүлікті егер өсиет бойынша бір баласына қалдырса, я кенже баласына, я үлкен баласына. Ол кезде қалай мұра қабылданады? Адам қайтыс болғаннан кейін өсиет оқылады. Өсиет бойынша бүткіл мүлік бір баласына қалуы мүмкін, болмаса бір адамға қалуы мүмкін. Сол адам өсиет бойынша мүлікті қабылдайды. Егер қайтыс болған адамның артында 18-ге толмаған, яғни кәмелет жасқа толмаған балалары жоқ болса әрине, және соның қарамағында болған мүгедек балалар жоқ болса, яғни мүгедек балалар болса, яғни 18 жасқа толмаған балалар болса, өсиет болса да осы өсиет қабылданған адам, қалдырған адам және балалары арасында теңдей бөлінеді. Өсиет бар болғанына қарамастан соған мән беру керек. Ал енді өсиет қалдырды, адам қайтыс болды, одан кейін балалар да осы өсиетті заңсыз деп танып жатқан жағдайларда бар. Ол қандай жағдайда? Яғни өсиетке қол қойған кезде жаңаға қайтыс болған адам ауру болса, өз-өзінің ісіне әрекетіне жауап бере алмаса, болмаса наркопсиходиспансерде болса, сол кезде өсиетті ол кісі жаңағыдай өсиетті заңсыз деп тануға болады. Яғни бір 5-6 жыл өтіп кетті дедік, адам қайтыс болды. Анықталды. Сол кезде өсиет берген уақытта ол кісі ауырып жатқан екен. Өз өзіне түсіне алмады. Оның іс-әрекетін түсіне алмады. Сол кезде бір балалары келіп, болмаса тума туысқандары келіп, соны қолданып, қолын қойдырып алды өсиетке. Вот осындай жағдайларда өсиетті заңсыз деп тануға болады. Ал енді үшінші этапқа көшейік, ол мерзім туралы. Мерзім, яғни адам қайтыс болғаннан кейін 6 айдың ішінде мұраны қабылдап үлгеру керек. 6 ай өтіп кетсе, оны сотқа жүгінеміз. Яғни мұраны қабылдауға уақытын қайта қалпына келтіру туралы талап арыз қою арқылы. Көбісі шатасады 6 айдан кейін мұраны қабылдау керек деп.
негизи 6 айга дейин кабылдоо керек. Адам кайтыш болду, 6 ай мерзим берилет. Осы 6 айдын ичинде нотариуска барып ресимдеп үлгөрүү керек. Эгер ресимдеп үлгөрмөсөңүздөр, заң компаниясына жүгүнсөңүздөр болот, биздер көмөктөшөбүз. Глоссарий менен жумуш жасоо. Мурагерлик кайтыш болгон адамдын мүлкү менен мүлктүк укуктарынын мурагерге аусуу болуп табылат. Мурагерлик өсиет заң боюнча жүзөгө асырылат. Кысы мүлкүн бир немесе бир нече адамга тутастай не бир бөлүгүн гана калдыра алат. Сонун катар Конституциянын 26-бабынын 1-2 тармактарында да көрсөтүлгөн. Мурагерликти ээ болуу укугу тууралуу күбөлүк алуу үчүн мурагер кандай кужаттар тапшыруу кажет? Эң биринчи кайтыш болгон адамдын өлгөн күнүн ырастайтын аныктама керек. Сонун катар муранын ачылган жерин, мурага ээ болуу негиздерин далилдейтин кужаттар, сондой эле туускандык катнаштарды ырастайтын күбөлүк. Мурагердин мура калдырушу менен туускандык катнаштарынын далили болотун кужаттар. Олар туу тууралуу күбөлүк, неке күбөлүгү, туу тууралуу китептен үзүндүлөр, сондой эле туускандыкты ырастайтын сот чечимдери. Казакстан Республикасынын Азаматтык кодексинин 1073-бабына сәйкес мурага ээ болуу укугу тууралуу күбөлүк муранын ачылган жеринде мура калдырушу кайтыш болгондон кийин 6 айдан кийин берилет. Мурагерлик укук тууралуу күбөлүк тек гана бардык тийиштүү кужаттарды өткөзгөндөн кийин мамлекеттик баж салыгын төлөгөндөн соң гана берилет. Мурагери жок мүлккө ээлик этүү. Казакстан Республикасынын Азаматтык кодексинин 1071-бабына сәйкес эгер адамдын заңдуу мурагери жок болгон жагдайда каланын, ауылдын, ауданын жергиликтүү бийлиги нотариуска мүлктүк башкаруу укугу тууралуу өтүнүч билдирет. Эгер мурагер табылган жагдайда мүлк мурагердин укугуна өтөт. Бүгүнкү сабакты чыгуу парагы адиси аркылуу сабагыбызды корутундулайк. Билимди баалоо жүйөсү. Сабакка катышуу 10 балл, өз пикирин билдирүү 20 балл, үй тапшырмасын өткөзүү 20 балл, сабакка белсенділігі 20 балл, ғылыми көз қарасын білдіру 10 балл, материалды толық меңгеру 20 балл. Қолданылатын әдебиеттер. Үйге тапсырма, мұрагерлік шартты құрастыру.